Достар, сіздермен бірге Канарой, және де бүгін біз FIFA 21 түсіреміз, яғни FIFA 21 емес, FIFA Mobile 21. Бүгін керемет видео. Бұл видеоның атауынан көріп тұрғанымыздай, бұл жерде қалай рейтинг, қалай 2, 3, 3 қосуға болатынын көрсетемін. Егер сіздер бұны істеп қойсаңыз, моя командаға кіресіздер. Осы жерде мен составын көріп тұрғандай, осы жерде мындай болады, қараңыздар. Осы жерде мен 1, 2 болып 3 қоса алдым. Осы жерде қараңыздар, басасыздар игрокты. Мен мысалы Л сызығын аламын, Адрия Педроза деген Л левый защитникті аламын да, подробностьтен басам. Осы жерден мен көріп тұрғандай, мына жерде усиление навыков деп тұрады. Осы жерден сіздерде 0 болып тұрса уровень, осындай ақша төлеп, мына ақшаны төлеп, осы екі ойынның несін, ойыншының несін көтеруге болады, рейтингін көтеруге болады. Ал мына жерде бізде көрдіңіздер ме, 84 общий құрайды. Егер өзінің позициясын құрса, 84 общий құраса, егер мына плюс 4 общий деп тұр ғой рейтинг, соны егер мына жаққа қойсаңыздар, қараңыздар. Сәлем, досым, қазір жарнама болады, сол жарнаманы жақсылап қарап кетші. Достар, сіздерге бір осы каналды рекомендуем, яғни сіздерге ұсынамын. Осы каналға да тіркеліп, лайк басып, әр видеосын. Мен мысалы, қазір көргеніңіздей, мен подписаться етемін және де колокольчикті басып кете беріңіздер. Ол менің туысқаным деуге де болады және де досым деуге де болады. Қызықты видеолар шығарады, әрине, ол только сотка деген қызықты видеолар. Осындай қызықты музыкалардың Сәлем, достар. керемет. Видео Және де үшін бізде тоқталды. бұл жерде Мен саған бір нәрсе айтып керемет кетейін видео дегенмін. бар және де Досым, бұл жерде каналға мен тіркелуді ұмытпашы. болғанмын. Және Испытание комментарий жазып, жасаймыз. лайк Рахарайым басуды ұмытпа. Ары қарай көре бер. екеуміз, мен және Рахарайым, осы үшеуміз испытание жасаймыз. Осы тіркеліп кетіңіздерші, достар, өтінемін, тіркеліп кетіңіздерші. Комментарийне Канаройдан келдім деп жазып кетіңіздер. Достар, жарнамалаған канал осы, бағанағы осы каналға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер. Комментарийна Канаройдан келдім деп жазып кетіңіздер. Осы каналдың ссылкасы описаниеде болады. Ал видеоға кет. Мен келесі ама келесі тәсілді көрсетейін қалай. Ол келесі тәсіл: способностьді басамыз. Способностьде бізде, қараңыздар, бұл жерде бізде, қараңыздар, подробностьтен басамыз. Мен бір рет қолдандым бұны. 71-ге апарсақ, ұтуға болады, ашуға болады. Менде 21, біріншісінде 25 сұрайды. Мен оны төледім, мынаны да төледім. Енді мен қазір мынаны құрайтын шығармын, осыған төлейін, не болатынын көрсетейін. Екеуі берді. Не болатқанын, бірақ, по-моему, менде ойыншыларда 109 болды, иә, 109, 107, по-моему, 109 болды. Рахмет. Және де осылай көтеруге болады, мынандай сырғынысты көтеруге болады, овш көтеруге болады. Енді мен істеп қойғам, сондықтан мен қазір бағанағыдай способностьті қаяқтан жинайтынын көрсетейін. Ол түк қиындығы жоқ, бәрі де оңай. Ол үшін біздің лигаға кіруіміз керек. Біз қазір бұл лигада ұтылып жатырмыз, 201, 547, өйткені бізде ойнамайтын адамдар көп, бірақ біз сонда да ұтуға болады. Осы жерде турнир дегенді кіресіздер, осы жерде ұтамыз. Біз әзірге екі рет ұттық, бір рет ұтылдық, осымен ұтылатын шығармыз. Бірақ осы жерде керемет ойыншылар бар, бірақ көп ойнамайды көбісі. Бірақ көрсетіп ойнауға болады. Үлестеріңізді қоса беріңіздер, егер қоссаңыз. Жасасаңыздар, бірақ біз жете алмайтын секілдіміз бұған, бірақ сонда да біз ризамыз. Қазір мен бір пак ашып кетейін, бірақ пак ашу үшін бізге ұнатқыштар жіберу керек. Сіздер болсаңыздар, мұқият қарап отыра беріңіздер. Мен сразу өткізіп жіберейін, одан жай көп уақыт кетірмей. Қазір кездесеміз, достар. Қазір осыны ашатын боламыз. Міне, жалғасын маған не как? Өйткені мен не үшін ана жақты ашпаймын? Себебін айтайын. Өйткені мен екі рет аштым. Өйткені бұл жерде ашсам, мен қазір, қарап тұрыңыздар, екі мына жақта мен қазір ашсам, келесі жолы ашқанда уже ойыншы түседі абсолютно. Сол үшін мен осыны ашатын боламын. Нормальный ойыншы, ойыншы нормальный. Мен вратарь болмаса, нормальный ойыншы түсінші. Хасан нормально, Хасан нормально. Хасан нормальный емес десең, нормально сатып жібереміз. Хасан маған керек емес, өйткені біздің составқа сәйкес келмейтін ойыншы. Продать басып, Хасанды сататын боламыз. Сатпаймыз. Осымен видео аяқталды, достар. А, жоқ, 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 аяқталмады, аяқталмады. Прикол болды. Қазір міне, осы жерде тағы бір жолын көрсетемін, қалай не істеу керектігін. Мен осы